кетсе екен деп айғайлайтын. Оған қоса шешесі де: мына үйден кет, сен қара балапансың, сен менің балам емессің. Келбетсіз шөжек ұясынан шықты да шарбақтан секіріп өтіп еркіндікке шықты. Ұсқынсыз шөжек алыстағы көлге барып қамыс арасына тығылып қалады. Мен осыншама келбетсіз болсам, осы жерде тығылып, енді мені ешкім көрмейтін болады. Жаз өтіп қыс келді. Құстар жылы жаққа ұша бастады. Бірде шөжек оңтүстікке ұшқан керемет құстарды көреді. Олардың қандай құс екенін білмеді, бірақ бұл құсты ұнатып қалды. Аязды қыс келіп, көлдерде су қата бастады. Шөжек әдемі құстардың қайта келуін күтті. Қыс бітіп, көктем келді. Әдемі құстар көлге қонды. Шөжек бар батылдығын бойына жинап, аққуларға қарай жүзе жөнеледі. Қара шөжекті көрген аққулар да оған қарай асыға жүзеді. Судан өзінің бейнесін көріп тұрып қалады. Ол енді үйректің қара балапан емес, керемет, сымбатты аққу болып шықты. Аққудың балапаны болсаң, үйректің ұясынан шығу